Келесі ортаға Павлодар облысы Ақтоғай ауданынан келіп отырған Ремикс командасы. Павлодардан Жайдарманға күлдіруге келдік. Қалай күлдіреміз? Павлодар мен Жайдарман деген сөзді қоссаң уже күлкілі ғой. Армысың, Қызылорда? Құрметті достар, фантазиямызды барынша іске қосайық. Егер де ханның елшісі қыз болса. Ханием, ханием, жау шапты. Жау шапты дейді? Иә, жау. Кімдер олар? Білмеймін, шаштары боялған, көздері көк, красавчик біреулер шапты. Өмірінде ешқандай жылы сөз естіп көрмеген жігіт тойда тілек айтуда. Ал мынау Жексұрын Жандос сұмырай самалмен отбасы құрып жатыр екенсің. Бастарың бір жаста қартайып, сүйектерің арсиып, ыдыс аяқтарың сылдырап, балаларыңа масыл болыңдар. Мына аға апа сіздер жетіскен екенсіздер, мына тамада да дым жүргізе алмайды. Қайдан табасың? Сонымен көреміз, тез келісіп қоя беретін сөз сот төрағасы. Қылмыскер, сіз 10 жылға бас бостандығыңыздан айырылыңыз. Сот мырза, кешіріңізші. Кешіремін ғой, бірақ екінші рет қайталама. Осы жұмысты қою керек еді. Құрметті достар, ойын соңында бірде ақиық ақынымыз Мұқағали Мақатаев: "Ей адамдар, қорықпаңдар, мен сендердің ешқайсыларының орындарынан таласпаймын. Менің поэзияда алатын өз орным бар" деген екен. Бұнымен біз не айтқымыз келді? Құрметті командалар, қорықпаңыздар, біз сіздердің ешқайсыларыңыздың орындарыңызға таласпаймыз. Біздің Жайдарманда алатын өз орнымыз бар. Сіздермен бірге болған өзін күшті команда деп санайтын Ақтоғай ауданының құрамасы. Рахмет.